Қазақстан Ресейдің негізгі әрі сенімді әріптесі. Бұл туралы Ресей Федерациясының президенті Владимир Путин мәлімдеді. Бүгін Мәскеуде Ресейдегі Қазақстанның төтенше және өкілетті елшісі Марат Тәжин Ресей президентіне сенім грамотасын табыстады. Қазақстаннан басқа тағы 13 елдің дипломатиялық өкілдері сенім грамоталарын тапсырды. Кремльде өткен салтанатты шараны аяқтай келіп, Владимир Путин дипломатиялық миссиялары басшылары алдында құттықтау сөзін сөйледі. Ал Қазақстанмен серпінді дамып келе жатқан ынтымақтастықты ерекше атап өтті. Республика Казахстан – наш ключевой партнер и стратегический союз. Казахстан Республикасы – біздің негізгі әріптесім және стратегиялық одақтасымыз. Екі жақты және қалқыралық күн тәртібінің барлық бағыты бойынша Қазақстанмен өзара қатынастың ашық және сенімді сипатын жоғары бағалаймыз. 21-ші ғасырдағы көршілікпен одақтастық туралы Ресей мен Қазақстан арасындағы келісім шартта айқындалған барлық бағыттар бойынша Астанамен ынтымақтастығымызды одан әрі арттырамыз. Сондай-ақ 2015 жылғы 1 қаңтардан бастап іске қосылатын Еуразиялық экономикалық одақты қалыптастыруда қоян-қолтық еңбек етеміз деп сенемін.